Сәлеметсің бе, балақай? Бүгінгі сабағымызға қош келдің. Бүгін біздің сабақта құпия жұмыртқа бар. Ішінде не бар деп ойлайсың? Ашып көрейік. О, бұл қандай сандар? Дұрыс айтасың. 1 және 3. Жұмбақ шешіп көрейікші. Қосылған 1 мен 3-тің арасы қандай әріп? Қарашы. Әрине, бұл В әрпі. Олай болса, бүгін В дыбысы және әрпімен танысамыз. Қане, бірге айтып көрейік. В. Бұл В дыбысының бас және кіші әрпі. Велосипед сөзі В дыбысынан басталады. Ол әндетілмейді. Дауыссыз дыбыс. Сондықтан көк түспен белгіленеді. Видеолардан нені көріп тұрмыз, балалар? Атап көрейікші. Автобус, трамвай, вагон, вокзал, ваза, аквариум, велосипед. Бұл сөздерде В дыбысы кездеседі. Жұмбақ шешіп көрейік. Хош келдіңіз ұраны, бір сөнбейді шырағы. Жұрттың бәрін қарсы алып, шығарып салып тұрады. Бұл не екен? Бұл вокзал. Вокзал, балалар, жолаушыларға қызмет көрсетуге, көлік қозғалысын басқаруға арналған орын. Аэровокзал, темір жол вокзалы, автовокзал, өзен, теңіз вокзалы, қала аралық қатынас автобекеттеріне бөлінеді. Есімізде сақтайық. Оқылым. Менімен бірге үзбей әндетіп оқы. Ва, ва, ве, во, вагон, велосипед, ваза, вокзал, аквариум, киви. Өте жақсы. Қайтадан қайталап оқып көрсең болады. Сергіту сәтін орындап көрейік. 1, 2, 3. Бойға жинап күш. Қолға қалам аламыз. 4 пен 5-ке жазамыз. Олай болса, жазылым. В әрпін әдемілеп жазып көрейік. Жоғарыдан дүзу сызық. 1, 2, 3. Кіші әріп. 1, 2, 3. Өте жақсы. Сөйлем құрап көрейік. 1 4-1-ке 1 сөз. Арманов машинист. Ол поезд жүргізушісі. Енді өзің құрап көр. Өте жақсы, балақай. Келесі тапсырмаға назар аудар.
ваза, вагон сөздеріне дыбыстық талдау жасап көр. Дыбыстық талдаудың дұрыстығын келесі сабақта тексеріп көреміз. Сонымен балақай, бүгін қандай әріппен таныстық? Дұрыс айтасың. В. Ол дауыссыз дыбыс. В дыбысын көк түспен белгілейміз. Бүгінгі сабаққа өте белсенді қатыстың. Келесі сабақта кездескенше, қош, сау бол.